Армысыздар қазақ елі. Менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Менің есімім Тұрар. Мен бұл YouTube арнамда теңгеден миллионға деген YouTube арнамда инвестиция, қаржы, ақша, қаржылық сауаттылық туралы тақырыптарға видео түсіремін. Және де осы тақырыптарды кеңірек ашып түсіндіруге тырысам. Бұл видеоны түсіру мақсатым, менің телеграм каналым бар, онда 1800-дей оқырманым бар, бірақ телеграм каналым орыс тілінде жазамын. Сонда көп оқырмандарының сұранысы бойынша қазақ тілінде бұл тақырыптарға ақпарат өте аз. Және де осы тақырыптарға байланысты ақпараттар шығаруымды, видеолар түсіруімді ұсынған болатын. Сол бойынша енді бүгінгі менің екінші видеом. Осыған дейін қаржылық сауаттылық туралы видео түсірген болатынмын. Енді бүгінгі тақырып биржа, брокер және акция. Бәріміз постоянно естиміз, акция деген, облигация деген заттарды. Бірақ неден бастау керек, қалай алу керек екенін біреу түсінсе, біреу түсіне бермейді. Енді мен YouTube арнамда кейде орыс сөздер қосылатын болады. Мен тіл маманы емеспін. Сондықтан үйде қалай сөйлесеміз, дәл солайынан түсіндіріп айтатын боламын. Ендеше бастайық. Жалпы акция дегеніміз не? Бұл ұғымға түсіндіріп өтейін. Мысалы, акция бәріміз білеміз, бір компанияның акциясын сатып алуға болады. Бірақ ол компания акциясын неге сатады деген сұрақ туындауы мүмкін. Мысалы, алайық белгілі бір компания, жиһаз шығаратын компания, үлкен, одан әрі бизнесін дамытқысы келеді. Жиһаз шығаратын компания бизнесін дамытқысы келеді. Оның иесі Асқар деп алайық. Не істейді? Асқар не істейді? Асқар, ода екі выбор бар. Біріншісі, ол банкке барады, кредит алады. Бірақ кредиттің проценті көп. Айына 30, жылына 30-40% процентпен жоғары етіп қайтару керек ақшасын. Егер ол Асқар ақшаны кредитті уақытында төлей алмай қалса, ода риск бар, ол компаниясынан айырылып қалуы мүмкін. Банк тартып алуы мүмкін компаниясын ақшасын төлемегеннен кейін. Екінші, ода мына шетелдерде көп дамыған, бізде енді дамып келе жатқан қор нарығы, биржа. Қор нарығына барады, биржаға барады. Айтады, менің осындай компаниям бар, жиһаз шығарамын, одан әрі үлкейткім келеді, одан әрі дамытқым келеді. Мен осы компанияның иесімін, менің 100% иесімін, енді 30% бөлігін мен инвестиция тартқым келеді, акцияларымды биржаға, қор нарығына шығарғым келеді дейді. Қор нарығы не істейді? Ол Асқардың компаниясын, отчеттарын, документтерін, налогтарын барлығын түбегейлі тексереді. Егер бәрі таза, дұрыс болса, ол онда 30% Асқардың акциясын жеке инвесторларға шығарады. Жеке инвесторлар деген біз. Егер бізге Асқардың компаниясы танымал, күнде көріп жүрген компания болса, біз олардың акциясын сатып алып бастаймыз. Сол Асқар 30% бөлігін сату арқылы өзінің компаниясына инвестиция алып келді. Бесплатно ақша ретінде. То есть ол ештеңе залогқа тіккен жоқ. Ол банкке барған жоқ. Тек 30% бөлігін сатты. Сол арқылы үлкен қомақты бір сумма алып келді. Енді Асқар тек 70%-ын ғана иелік етеді. Бірақ компания әрі өзінікі. Акция дегеніміз солай жұмыс жасайды. Енді жеке инвестор ретінде біз акцияны сатып алып, қалай пайда табамыз? Қандай пайда табамыз деген сұрақ туындауы мүмкін. Акция компанияның белгілі бір үлесін иеленуге мүмкіндік беретін бағалы қағаз. Сіз акция сатып алған кезде сол компанияның кішкентай иесі боласыз.
Асқар сатқандай 30%-ын сатты, сіз 0,5%-ын 1%-ын сатып алуыңыз мүмкін акциясын. Солай сатып алу арқылы сіз ол компанияны тоже иелік етесіз. Акцияның иесі болу қандай мүмкіндік береді? Ол бірінші дивиденд. Мысалы, Асқар бизнесін әрі қарай жалғастырды, жиһаз шығаратын бизнесін үлкейді, көбейтті, пайдасы көп болса, ол сол пайдасын жаңа акцияны сатып алған акционерлермен бөліседі. Кімде қанша пайыз, сонша пайыз өз иелігін алады. Дивиденд деген сол. Екінші, сіз мысалы Асқардың акциясын 1,5 теңгеге алдыңыз, бір акциясын. Бірақ бизнесі дамыған, үлкейген сайын, оның акциясы сұранысқа көбірек ие болды. Көп адамдар сатып алғысы келеді. Соның арқасында оның акцияның бағасының құны өсті. Уже қазір 1,5 емес, 5.000 теңге. Соны сатсаңыз, сіз арасында 3.500 теңге пайдасын табасыз. 1,5-ға алдыңыз, 5.000-ға саттыңыз. Бұл екінші пайда табу көзі. Кейбір акциялар дауыс беру құқығын береді еще. Мысалы, Асқар жиһаз шығаратын компания. Ол акционерлер жиналысын өткізу мүмкін. Мен әрі қарай компанияны осылай дамытқым келеді, осылай дамытам. Және де егер акционерлер дауыс берген кезде бәрі қолдаса, немесе дивидендтің құнын бір акцияға мен осы айда 200 теңге дивиденд төлеймін деп айтса, акционерлер немесе жоқ деп дауыс береді. Сол дауыс беру құқығына ие боласыз. Бірақ бұл деген кез келген акцияны бір акциясын сатып алып, мен дауыс беру құқығына ие боламын деген сөз емес. Әр компанияда өзінің белгілі бір мөлшерлемесі болады. Қандай пайыз акцияның иегері болсаңыз, сондай кезде ғана тек дауыс беру құқығына ие боласыз. Акция осындай мүмкіндіктер береді. Енді акциялар қалай жұмыс істейді? Акциялардың бағасы күн сайын өзгеріп отырады. Бұл нарықтағы жаңалықтарға, табыс есептеріне және басқа факторларға байланысты болады. Мысалы, егер акция ұлғайып, көркейіп, табысы айдан айға, жылдан жылға көбейсе, онда ол акцияның бағасы жоғарылай береді. Инвесторлар ол акцияны бәрі сатып алғысы келеді. Ал егер наоборот, компания белгілі бір проблемаға ұшыраса, жаңалықтарға бір кикілжіңдерге тап болса, онда акцияның құны төмендеуі мүмкін. Және оған сұраныс азаяды. Сондай кезде акцияның бағасы құлайды. Мына графикте көрсетіп өткенімде міне Каспийді алдым. Каспий график бойынша кезінде акциясы мысалы 30.000 кезінде бір акциясын сатып алдық дейік. Сіз 30.000 теңге болды Каспийдің акциясы. Сол кезде бір акциясын сатып алдыңыз, ал бір жылдан кейін бағасы 45.000 теңгеге өсті. Сатқыңыз келсе, 30.000-ға алдыңыз, 45.000-ға саттыңыз, 15.000 теңге сіздің пайдаңыз. Ал егер сатпаймын, менде ұзақ мерзімге инвестиция жасаймын, пассивтік табыс табамын десеңіз, сіз оны сатпай, просто акцияны ұстағаныңыз үшін сізге, мысалы, Каспий өткен жылы, 2024 жылы 3 айда бір дивиденд төлеп отырды. Бір акцияға 850 теңгеден. То есть 4 рет төлесе бір жылда жылына 3400 теңге дивиденд берді өзінің акционерлеріне. Сіз бір акцияны сатып алып, оны сатпай, просто ұстап отырсаңыз, сіз 3400 теңге компанияның табысын алдыңыз. Ал егер сізде бір ғана акция емес, мысалы, 10 акциясы болса Каспийдің, сізде уже жылына 34.000 теңге пайда. Бұл еще Каспий акцияның өсуінен бөлек пассивтік табыс дивиденд.
бұл жаңағы ауыл шаруашылығы сияқты мен көптеген мысалдар келтіремін. Мысалы, ауыл шаруашылығын алайық, сіз мысалы қой бағумен айналысасыз. Қойды кішкентай кезінде қозы, қошақан кезінде алдыңыз. 5.000 теңгеге алдыңыз. Бір жарым жылдан кейін сіз оны уже қой ретінде 20.000-ға саттыңыз. Үстіне 5.000-ға алып 20.000-ға саттыңыз, 45.000 теңге пайда көрдіңіз. Ал егер сатпайым, қойды әрі қарай ұстай беремін десеңіз, оның жүнін қырқып, қойдың жүнін саттыңыз. Ол жаңа дивиденд сияқты. Акция немесе мал өзіңізде қалады, бірақ табыс алып келеді. Дәл солайынан акцияда жұмыс жасайды. Толық түсіндірдім деп ойлаймын. Егер түсінбей қалған жерлеріңіз болса, маған комментарийға жазып кетіңіздер. Әр қайсыңызға толық жауап беретін боламын. Енді көбісі сұрайды, қандай акцияны аламын? Неден бастаймын? Менде Telegram каналымда 1800-дей оқырманым бар. Күніне бір 2-3 сұрақ осындай келеді. Мен жаңадан бастап жатырмын, қандай акция алуға кеңес бересің деп. Мен ол кезде сразу мына акцияны ал, мына акцияны ал деп айтпаймын. Неге? Өйткені мен адамның қанша жылға инвестиция жасайтынын, қандай суммалар жасайтынын, оның стресске деген төзімділігін, может ол 1 жылға, 2 жылға, 10 жылға жасай ма, оның барлығын дұрыс білмеймін. Сол үшін мен ол адамға мына акцияны ал деп айтпаймын. Бірақ егер жаңадан бастап жатсаңыз, сізге берер кеңесім қазақстандық акциялардан алып бастаңыз. Мына жерде көрсетіп өттім. 10 акция қазақстандық. Бұл КС қор биржасынан ең қазақстандық 10 үздік компаниялар. Бұл біздің күнде көріп жүрген компаниялар. Каспийді бәріміз білеміз, Қазмұнайгазды білеміз, Кеселді білеміз. Осы күнде көріп жүрген компаниялар алып, сіз акцияның қалай жұмыс істейтінін, және де алған кезде, сатқан кезде қалай болатынын бәрін түсінетін боласыз. Бірден Американың акцияларын там Apple, Google алам, Facebook алам деп бастамас бұрын осылай просто қазақстандық акциядан бастаңыз деп кеңес беремін. Мен де өзім осыдан 5 жыл бұрын бастаған кезде дәл осылай бастаған болатын. Хал банктың акциясын алып бастадым. Қазмұнайгаздың, ол кезде Қазмұнайгаз болған жоқ, Казатомпром, Каспийдің акцияларын алып бастадым. Және солайынан жайлап үйрендім. Енді қанша ақша керек деп көбісі сұрайды. Акцияны менде айына зарплатым, жалақым 200 мың теңге, айына 10 мың, 20 мың теңгеден бастасам, ондай результат бола ма, бастаған дұрыс па, бұрыс па деген сұрақтар көп болады. Ақшаның қанша тапсаңыз да 10 мың болсын, 20 мың болсын, инвестицияны қазір бастаған дұрыс. Неғұрлым тез бастасаңыз, соғұрлым әрі қарай сложный процент деген термин бар. Сол сізге жұмыс жасайды. Мысалы, Air Астананың бір акциясы құны 725 теңге тұрады. Банк-центр кредит 2880. Народный банктың акциясы, Халық банктың акциясы 291 теңге. Кесел 3300. То есть, сізде егер 10 мың теңге болсын, 20 мың теңге болсын, сіз жайлап осылай акцияларды алып бастауыңыз болады. 10 акцияға 5 компанияның акциясын сатып алуыңыз болады. Air Астана, Банк-центр кредит, Народный банк, Кесел, Киок. 10 мың теңге жетеді. 20 мың болса, одан көп сатып аласыз. Бірақ акциялар сатып алу кезіндегі бір ескертетін жайт, бүткіл суммаға бір акцияға сатып алмаңыз. Неге? Өйткені диверсификация деген термин бар. Мысалы, сіз көп пайда көп мысалдар келтіреді. Бүткіл жұмыртқаны бір корзинка, то есть бір жәшікке салсаңыз, ол жәшікті құлатып алсаңыз, бүткіл жұмыртқа жарылып қалады. Ал егер
жұмыртқаны бөліп әр жәшікке салсаңыз, біреуі құласа, қалғаны сынбайды. Қалғаны орнында болады. Дәл солайынан акцияны алған кезде бір компания ғана акциясын сатып алмай, ақшаңызды 5-10 компанияға бөліп сатып алған дұрыс. Егер біреуі құласа, акциясы төмендесе, қалған 4-еуі өсуі мүмкін. Соның арқасында сіздің құлаған акцияңыздың шығыны ондай көп болмайды. Осы ескеретін жағдай. Так, және дивиденд туралы айтып өттім ғой. Қазір бізде сәуір, мамыр айында көптеген, және маусым айында біздің Қазақстан көптеген компаниялары дивиденд төлеп бастайды. Егер сіз осы аптада уже осы компанияны сақтап алсаңыз, сіз уже осы жылы, осы айда, может, келесі айда дивиденд алуға құқыңыз бар. Мысалы, Халық банк, қазақша енді информация көп таба алмадым, бәрі орысша, сондықтан слайдтар, информациялар орысша болады. Халық банктың акциясы, Халық банк былтыр 2024 жылы график, былтыр жылына 2 рет дивиденд төледі. Былтыр ценасы 220 теңгедей болды. Олар міне 5-ші айда, то есть осы как раз осы мамыр айында 25 теңге төледі бір акцияға, және де желтоқсан айында бір акцияға 9 теңге дивиденд төледі. Общий көлемі 34 теңге. То есть 220 теңге бір акцияның құны болса, 34 теңге дивиденд алдыңыз. Ол жылдық бір 11-12% табыс алып келді. Акцияны просто иелік еткеніңіз үшін. Дәл солайынан Халық банк осы жылы тоже дивиденд төлейтін болады. 5-ші мамырға дейін алып үлгерсеңіз, 22-ші мамырдан бастап дивиденд аласыз. Дәл солайынан Кигок жариялады өзінің дивиденд төлейтін 81 теңге, либо немесе 82 теңге. Және Кигок Қазтрансойл өзінің дивиденд төлейтін айтты. Және де келесі күтіп отқан Қазмұнайгаз, Казатомпром компаниялары дивиденд былтыр төледі, осы жылы тағы да төлеу керек. Тек Каспий ғана осы жылы төлемейміз деп айтты. Өйткені Каспий қазір Турция нарығына кіріп жатыр. Көптеген компаниялар сатып алып жатыр, сондықтан бүткіл табысын қазір сол жаққа жіберіп жатыр. Сондықтан дивиденд осы жартыжылдықта болмайды. Алда может қайттан оралуы мүмкін дивиденд төлеп, бірақ пока что жоқ. Егер қандай акциялар қай кезде дивиденд төлейтін толық білгіңіз келетін болса, мен телеграм каналыма өтіп кеттіңіз. Сілтемесін видеоның астына қоям. Сол жерден өтіп, мен күнде жаңалық шыққан бойда белгілі бір компания туралы желіде сразу телеграм каналыма жазып отырамын. Соны оқып отыра, сіз бәрім қай кезде қандай компания төлейтінін біліп отырасыз. Енді акция не екенін түсіндік, акция қайдан болады, қандай пайда алып келеді. Бірақ енді акцияны сатып алған кезде біз, например, Каспийдің акциясын алғымыз келсек, біз Каспий банкке барып, мен сіздердің бір 2 акцияны сатып алғым келіп тұр деп, акцияларын сатшы деп айта алмаймыз. Неге? Өйткені ол жерде Каспийдің акциялары сатылмайды. Акциялар сатылмайды. Оның акциялары қор нарығында тұрады. Қор нарығы деген биржа. Биржа дегеніміз не, Бұл қаржы құралдары, акциялар, облигациялар, ETF-тер және тағы басқа сатылатын және сатып алынатын ресми нарық. То есть базар сияқты. Базарға біз киім алуға баратын кезде базарға барамыз, немесе азық-түлік алған кезде базарға барамыз. Дәл солай биржа сол базардың рөлін атқарады. Биржа сатып алушы мен сатушыны кездестіреді. Баға сұраныс пен ұсыныс негізінде анықталады. Биржа деген не екенін түсіндік қой,
бұл сатып алушы мен сатушының арасындағы, қарапайым тілмен айтқан кезде, базар деп алсақ болады. Енді бізде Қазақстанда қанша биржа бар? Бізде Қазақстанда дәл ақш-тағыдай 2 биржамыз бар. Ол бірінші Кассе, Алматыда орналасқан, бас офисі. Онда қазақстандық акциялар сатылады. Каспий, Халық банк сияқты көптеген акциялар Кассе қор биржасын сатылады. Және екінші AX, Астана қор биржасы. Астанада орналасқан, халықаралық стандарттарға сай және IPO шығатын жаңа компаниялар үшін ыңғайлы. Бұл жерде компаниялар көбіне енді нарыққа шығып жатқан кезде AX қор биржасында көбіне шығады. Эйр Астана, Қазмұнайгаз сияқты компаниялар. Енді сізде сұрақ туындауы мүмкін. Қай биржадан Қазақстанның акцияларын алған дұрыс деген? Бұл жерде мен айтатын разницасы жоқ. Без разницы. Касседен немесе AX-тен. Екеуінің мүлдем разницасы жоқ. Екеуі де біздің қазақстандық биржалар. Және екі биржадан да акциялар алсаңыз, қазақстандық акциялар алсаңыз, онда сіз салықтан босатыласыз. Егер дивидендтен пайда тапсаңыз, акцияның өскенін күтіп сатсаңыз, табысқа ие болсаңыз, сіз егер осы биржадан акция сатып алсаңыз, сіз салық төлемейсіз. Бұл Қазақстанның жеке инвесторларға арналған бір мотивациясы десе де болады. Және Кассе қор нарығында Қазақстанның акцияларынан бөлек американдық акциялар сатылады. Американдық акциялар. Бұл Кассе ішіндегі платформа ақш-тың ең ірі компанияларын сатып алуға мүмкіндік береді. Apple, Microsoft, Tesla деген сияқты көптеген компаниялар бар. Және доллармен сатып алуға болады. Мысалы, сіз Apple-дің акциясын алғыңыз келеді, бірақ американдық биржаға сатып алғыңыз келмейді. Өйткені түсінбейсіз, көптеген документтік проблемалар мүмкін, тағы басқа да. Сіз Кассе Global деген қор нарығынан осы Apple-ның акциясын сатып ала аласыз. Және де осы жерді сатып алсаңыз, сіз налог төлемейсіз. Бұл налог декларация туралы келесі видеоларымда толық түсіндіріп өтетін боламын. Бүгінгі тақырып бұл туралы емес. Егер келесте осы тақырыпқа видео күтсеңіз, лайк басып кетіңіз, обязательно комментарий жазыңыз. Егер көп сұранысқа ие болса, мен обязательно осыған видео түсіремін. Биржа деген не екенін түсіндік қой, иә? Енді бұл Қазақстанның биржалары. Бұдан бөлек әр елдің, әр мемлекеттің өзінің биржасы болады, қор нарығы болады өзінің. Мысалы, шетелдік биржалар. ақш-та, Америкада 2 биржа бар. Оның бірі NYSE American, әлемдегі ең үлкен биржа. Көптеген дәстүрлі компаниялар осы жерде тіркелген. Ол Coca-Cola, Pepsi, McDonald's, Procter & Gamble, Johnson & Johnson деген компаниялар осы NYSE қор нарығында саудаланады. Екінші, оларда NASDAQ деген қор нарығы бар. NASDAQ ол технология компаниялардың ордасы. То есть Apple, Google, Amazon, Meta деген сияқты компаниялар осы NASDAQ қор биржасында акциялар сатылады. Және де Европада, Англияда Лондон қор биржасы бар. London Stock Exchange деп аталады. LCA қысқартылуы. Европадағы ең үлкен ірі биржалардың бірі. Онда Европалық акциялардан бөлек біздің қазақстандық акцияларды сатылады. Казатомпром, Халық банк, Каспий деген сияқты акциялар сонда тоже сатылады. Неге біздің компаниялар Кассе мен AX-тен бөлек ол жерде сатылады? Өйткені шетелдік инвесторларға біздің акцияны сатып алу үшін, ыңғайлы болу үшін сол жерде біздің акциялардың бір бөлшегі сол жерде орналасқан.
шетелдік инвесторлар касе аикс қазақстан биржасын тіркеліп сатып алуға көбісі ерте мүмкін, тағы да қиындықтар туындауы мүмкін. Сондықтан олар оның биржасынан біздің акциялар сатып алуға болады. Енді биржаны түсіндік. Биржа деген бізде базар, белгілі бір акциялардың орналасқан және сатуға қойылған бір орын деп, нарық деп айтсақ болады биржалар. Енді біз жеке инвестормыз, бірақ жекелей биржадан біз акция сатып ала алмаймыз. Біз кассе немесе аикс офистеріне барып, маған акция сатыңдаршы деп айта алмаймыз. Неге? Өйткені олар тікелей бізге акцияларын сатпайды. Бізбен биржаның ортасында брокер бар. Брокер ол жаңағы базардың сатушысы ретінде алсақ болады. Сатушысы, бір белгілі бір точканың сатушысы деп алайық. Біз акцияны сатып алу үшін осы брокерлерге тіркеліп, осы брокерлердің ішінен акцияны сатып алуымыз керек. Мен мына суретте көрсеткенімдей қасындағы ең танымал және де ең көп қолданысқа ие брокерлер ол Жусан Инвест, BCC Инвест, Банк Центр Кредит, Халық Инвест и Freedom Брокер. Брокер бұл сізбен биржа арасындағы делдал. Биржада сауда жасау үшін сіз брокердің платформасын пайдаланасыз. Енді сұрақ туындауы мүмкін. Брокерді қалай таңдаймыз? Және қандай брокерден өзіміздің инвестициялық шотымызды ашуға болады деген сұрақ туындауы мүмкін. Осы сұраққа байланысты оған әр брокерге біз талдау жасауымыз қажет. Салыстыруымыз керек. Ең бірінші ол лицензия. Әрбір брокердің лицензиясы болу керек. Егер сізге акция сатып алу арқылы біреу реклама жасап, белгісіз бір танымал емес бір басқа бір қосымшаны немесе сайтты жіберсе, ол жерге инвестиция жасамас бұрын бірінші оқып алыңыз, оның лицензиясы бар ма или жоқ па. Жоқ дегенде маған хотя бы телеграмға жазыңыз, мен сізге точно айтамын. Оның лицензиясы болу керек. Мына презентациядағыдай Жусан, Инвест, BCC, Халық, Freedomның бүткіл лицензиясы бар. Және екінші меңгеретін жайт бұл комиссия. Брокер қалай пайда табады? Ол жаңағы биржадағы акцияларды сату арқылы бізге, жеке инвесторларға арасында комиссиясымен пайда көреді. Комиссия қазақстандық акциялар ондай көп емес. 0,04 бөлшегі ғана. Например, бір 25 мыңға бір акция алсаңыз, тек комиссия бір 5 теңге, 6 теңге құнында көлемінде болуы мүмкін. Енді қазақстандық акциялар үшін комиссиясы аз, ол Жусан, BCC, Халық. То есть осы үшеуіне қайсысы сізге ыңғайлы, қай банкпен көп қолданасыз, сол банктен инвестиция ашуыңызға болады. Ал егер шетелдік акцияларды аламын, ақштық, американдық акциялар аламын десеңіз, онда бұл жаңағы үш қосымшада уже комиссия мөлшері үлкендеу. Ондай кезде Freedom Broker таңдауға болады. Freedom Broker шетелдік көп акцияларды, ол ақштық болсын, европалық болсын, қытайлық акциялар болсын, Freedom Brokerде комиссиясы аз. Және де бұл брокер қасындағы ең алғашқы брокерлердің бірі болып есептеледі. Қазақстандық акциялар үшін банктық осы үш қосымшаны пайдалануыңызға болады, ал шетелдік акция үшін бастапқы уақытта Freedom Brokerді қолдануыңызға болады. Және үшінші меңгеретін жайт ол қолданушы интерфейс. То есть интерфейс қосымша приложение дейді ғой, приложение мен қосымша деп айтам, ыңғайлы болу керек. Өзінің мобильдік қосымшасы және компьютер меңгеретін қосымшасы болу керек.
сайт иә. Бұл жаңағы сізге көрсетіп отқан 4 брокердің де мобильдік қосымшасы бар және ыңғайлы. Сразу түсінесіз деп ойлаймын. Және 4-ші меңгеретін жайт ол қаржыны енгізу және шығару тәсілдері. Егер ақшаны салдыңыз, оны қай ақшаны салдыңыз, дәл солай брокерлік шоттан ақшаны шешу дәл солай оңай болу керек. Көптеген қазір мошенниктер бар. Өздерінің қосымшаларын ойлап тапқан. Сонда ақша салыңыз дейді, ақша оп-оңай салынады. Бірақ пайда тауып енді шығаратын кезде үлкен проблема туындауы мүмкін. Ол ақша шығарылмай қалуы мүмкін. Сол жайттарға тоже мән беру керек. 5-ші, қорғаныс. Активтеріңіздің сақтандырылуы немесе клиент қорында сақталуы. Бұл брокерлер, сіз акцияны сатып алдыңыз, сіздің акцияларыңыз бұл брокер өзі сақтамайды. Бұл брокердің қосымшасында сіздің акцияларыңыз тұрады, бірақ акциялар сіздің атыңызға депозитария дейді. Қасындық депозитарияда сіздің атыңызға жазылады. Мысалы, сіз Каспийдің 2 акциясын сатып алдыңыз. Мысалы, халық инвест арқылы сатып алдыңыз деп айтайық. Халық арқылы сатып алдыңыз. Халықта сізде 2 акция бар деп көрсетіп тұрады. Және де Қазақстанның депозитария орталығында осындай Асқар 2 Каспий акциясын сатып алды деп сіздің атыңызға 2 Каспий акциясын жазып қояды. Сондықтан егер қандай да бір брокер жабылып қалатын болса, сіз өзінің құнды қағаздарыңызды, акцияларыңызды басқа брокерге оп-оңай көшіре аласыз. Егер әрине лицензиясы бар брокер болса. Акция солай жұмыс жасайды. Сондықтан қазір мен Freedomнан брокер ашам, шот ашам, оған ақша салам, егер Freedom Bank жабылып қалатын болса, мен акцияларым күйіп кетеді деген уайымдамауыңызға болады. Өйткені сіздің акцияларыңыз басқа брокердің шотына енгізіледі. Түсінікті шығар, Егер тағы да қайталап өтем, түсінбей қалған сұрақтарыңыз болса, комментарий жазып өтіңіздер. Мен барлық комментарий жауап беремін, түсіндіремін. Әр қайсыңызға толық жауап табасыз деп ойлаймын. Енді видеомызды қорытындылай келе. Бүгінгі біз сабағымызда өткен тақырыптар биржа. Биржа деген бұл қаржылық әлемнің базары. Жаңа айтып өттім ғой, базардың рөлін атқарады. Брокер сол базарға кіруге рұқсат беретін қақпа, немесе сатушы, сізге акция сататын адам, компания. Акция деген ол компанияның бір бөлігі, ол сізге табыс пен меншік береді. Егер компания көбірек ақша тапса, сіздің акцияңыз өседі және дивидендтер аласыз. Және, кстати, дивиденд туралы көп сұрақтар маған тоже келеді. Дивидендті қалай түседі? Менде Халық банктың 100 акциясы бар еді. Сол 100 акцияға енді дивиденд алу үшін не істеуім керек деп. Дивиденд, айтып өтейін, автоматты түрде сіздің брокерлік шотқа түседі. Сіздің жеке карточкаңызға түспейді, Каспий Голдқа түспейді. Сіз қай брокерден шот аштыңыз, сол шоттың ішіне ақша автоматически түсетін болады. Мысалы, Халық банк 100 акция қазір дивиденд төлейтін болса, 29 теңге мысалы, онда ол дивидендтің көлемі сіздің брокерлік шотқа автоматты түрде түсетін болады. Және де ол ақшаны сосын сіз брокерлік шоттан жеке карточкаңызға аударып жұмсауыңызға болады, немесе әрі қарай инвестиция жасауыңызға болады. Егер енді видео пайдалы болса, лайк басып кетіңіз, подписация етіңіз, достарыңызбен бөлісіңіз. Егер жақындарыңыз, туыстарыңыз, достарыңыз болса, акцияны, облигацияны қалай, не екен түсінбейтін болса, соны толық түсінуге менің видеомды жіберіңіздер. Қаржылық сауаттылықты
ары қарай дамыта берейік, қатарымыз көбейе берсін. Және видеоның астында өзімнің телеграм каналыма сілтеме қалдырам. Онда көптеген ақпараттарды ең бірінші жазып отырамын. Және де біздің инвесторлар чаты бар. Ол инвесторлар чатында 1000 шақты адам бар уже. Қазақстандағы бүткіл инвестициямен айналысатын адамдардың чаты. Сіз сияқты новичок адамдардан бастап ең үлкен ірі инвесторларға дейін бар. Сұрақтарыңыз болса, сонда тоже сұрақтарыңызды қоюыңызға болады. Бәріңізге жауап береміз. Енді келесі видеоларында әрі қарай осы тақырыптарды дамытам. Келесі облигация, ETF деген сұрақтарға жауап беремін. Не екенін және қалай алу керек екенін тағы да басқа. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Рахмет.